Бисмиллах, алхамдулиллах, уассалату уассаламу аля расулиллах. Қала ан-набий саллаллаху алейхи ва саллям: "Аль-хайяу валь-айю шу'батан мин аль-иман, валь-базау валь-баяну шу'батан мин ан-нифак." Садақа расулуллах. Ассаламу алейкум, құрметті мұсылман бауырлар, ардақты ағайын. Абу Умама радиаллаху анхудан жеткен хадисте Алла елшісі Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам былай дейді: ұялу мен аз сөйлеу иманның екі тармағы, ал арсыздық пен көп сөздік мұнафықтықтың екі тармағы дейді. Демек, құрметті мұсылман бауырлар, ұялу сезімі бар адам күнә жасамайды, әрбір ісін есеп береді. Сонымен қатар аз сөйлеген кісі де солай. Пайғамбарымыздың хадисінде: жақсы сөз сөйле, яки болмаса үндеме деген. Ал енді арсыздық пен ұяты жоқтың қазақта иманы жоқ деген. Хәкім абай: пайда ойлама, ар ойла деген. Ал енді көп сөйлеген кісі қателеседі. Қателескен кісі күнәға бейім болады. Сондықтан да аңдамай сөйлеген ауырмай өледі деген қазақта. Қадырлағайын, пайғамбарымыздың осы хадисін іске асыруға баршамызға нәсіп етсін. Уа ахиру дауана, алхамдулиллахи раббиль аламин.